Соның бәрі кедергі болып, барлығын жақсылап түсініп, санаға сіңдіріп алу керек те, ең алдымен. Одан кейін мен енді ойлаймын, шынайы сезімнен бұрын ең бірінші әлеуметтік және өзің мәселеңді шешіп алған дұрыс шығар деп. Менің ойым бұл. Ендеше мен сізге жауап беріп көрейін. Бір ғана жауабым бар, онда сіз өз адамыңызды кездестірмедіңіз әлі. Сізге өзіңізге жақын жүрегіңізді жаңағы жаныңыздан табылатын, сізді жақсы көретін адам әлде кездеседі? Көпке топырақ шаша алмаймыз ғой, қыздардың бәрі ондай деп айта алмаймыз. Сонда да мен жауап бере салайын енді, менге жауап ретінде мен түсінемін әрине, шынайы махаббат барлығы бар да, бірақ мен мысалы ертең болашақта қаламаймын, өзімнің ұлымның болмаса қызым болсын, өзімнің перзентімнің біреудің есігі алдында квартирант болып өмір сүрген қаламаймын біріншіден. Екіншіден мен ол баламның жетіспеушілікте, менің аяқ киім жоқ, менің анам жоқ, папа сен маған қашан ақша тауып бересің деген сұрақты мен өзіме алғым келмейді. Бір екіншіден мен өзім толық қашан тұлға болып қалыптасам, мен әлі шынымен де кездестірмесем кездестірмеген шығармын өзімнің алғашқы махаббатым. Бірақ мен ондай қадамға өте бір жауапкершілікпен қарай, мен өзімді ойламаймын, мен болашақ перзенттерімді ойлаймын. Рахмет. Оның кейін мен осы 10 жылдың 10 жылдан асты жастар саясатымен айналысып келе жатырмыз, оны сырттай бақылаймыз. Мына жаңа айтып отырмыз, 30-ға келіп қалған қыздарымыз да бар, иә, қазір айтамыз кәрі қыздар дейміз ғой. Сондайларда солардың арасынан да тұрмыс құрып жатқандар бар, бірақ айырылысып жатыр, тез айырылысып жатыр. Сен сұрайын, неге деп, енді көбімен таныссың, араласасың, сен сұрасаң айтады, мен ана жолықтырған ағам дейді, өзінің ағасы болып шығатын, жас ерекшелігін айтамын да, 5 жас, 10 жас үлкен адамдармен үйленеді, е болмаса өзінің кіші жігіттермен үйленеді. Бірақ өзінің қанша тұрмыс құрып жатса да, өзінің қалағандағыдай болмайды екен. Сезім жоқ, жаңа мына қыз дұрыс айтып отыр, сезім жоқ та араларында. Ол жаста есеппен үйленгендей болып жатады. Сонда тек есеппен үйленгендей болып жатады. Уақыт өткеннен кейін, себебі ана мына мысалы осы қыздардың біреуі отыр, мен білім аламын, диплом алуым керекпін дейді, ал ертең оның жігіті өзіне сәйкес болу керек дейді. Яғни ол да оқып бітірген болу керек, оның үйі болу керек, жайы болу керек деген сияқты. Соған сәйкес қоғамдық әлеуметтік мәселелер туындайды да, оның үйі жоқ дейді. Сонда е болмаса бір жоспарлап үйленуі мүмкін, біз болашақта болады. Сен мысалы үшін жігіт айтуы мүмкін, болады, біз үйленейік. Бірақ ол әртүрлі жағдайларға байланысты болмай қалуы мүмкін. Сонан кейін бар, ол түрлі себептерге байланысты ажырасу болады. Жаңағындай мына жігіт айтып отырғандай, басқа біреулерге көз салуы мүмкін мысалы үшін. Ал ана қыз керісінше өзінің қалағандай болмағаны үшін бұл тағдырдан баз кешіп, былайша айтқанда қанша адам болса сонша тағдыр бар дейміз ғой. Мысалы үшін елімізде бүгінгі таңда 17 миллион, құдайға шүкір, халқымыз бар дейміз. 17 миллионның 4 миллионнан астамы 19 бен 24 жас аралығы, 25 жас аралығындағы жастар мысалы үшін. Ал оның ішінде тұрмыс құрып жатқандар, олай салыстырып қарайтын болса, жылдан жылға тұрмыс құрғандар, ертерек құрғандар көбірек тұрмыс құрып жатырды, ажырасу азайған. Ал енді кейіне жасы 25-тен 29 жас аралығындағы үйленгендердің арасында ажырасудың саны жылдан жылға артып бара жатыр екен. Жаңа ана жігіт айтты ғой, есеппен үйлену деп. Есеппен үйленіп байлық қолдың кірі дейді. Ертең байлығы жоқ болса да ажыраса ма? Бар кезінде жасады, ол бәрі бар ғой. Сондай да бар, ол кездеседі ғой енді. Енді онда ажырасу қайдан келіп шығып жатыр? Онда біз ажырасу сол есеппен үйленгендерден іздеу керекпіз. Соның үшін біз жаңағы іздейтін адамды, қалай мәселенің тесі қайда, біз оны басқадан қарасу керек сияқтымыз. Мен ойлаймын, енді әр жас ол кезде енді біреуінің жағдайына қарап мүмкіндігіне қарамау керек деп ойлаймын. Мысалы біз ойлайтынбыз кішкентай сол үйленбеген кезімізде, керемет үйлерді көрсек, шіркін осындай үйіміз болса деп, керемет машина көрсек, осындай машинамыз болса дейтінбіз. Бірақ мен айтып қоятынмын, 5 жылдан кейін ана үйге жетеміз, 5 жылдан кейін мына үйге жетеміз деп. Просто адам өмірінде өзі қалыптастырады бар нәрсе. Сондай өзіне сенім болғанда ғана екеуі бір бірімен күнделікті тұрмыста, сондай болашақта бізде сол ел жеткен нәрсеге жетеміз деген өзінде сенім болғанда ғана олар соған талпынады. Ешқашан да семьясында ажырасу болмаса ренжісу сондайлар болмайды деп ойлаймын. Сізге бұл ерте үйленгенмен бір салмақ түсірді ма, мысалы ерте үйленіп? Жоқ, салмақ түскен жоқ. Біз көшіп келдік, оқуын бітірді, екеуін оқыттық, оқуларын бітірді, астыларына машина алып бердік. Сол екеуі бірге барып бірге жүріп оқыды. Енді қиыншылықтарды енді кім біледі, кей кездерде жас илеп қойып қиналды ма деп. Енді қиналғанын бұлар да айтпайды, енді өзім ойлаймын да, осыларды жас илеп қойып қиналып жатыр ма, қандай болып жатыр, дәрісін алып жүріп жатыр ма деген ойлар болады. Бірақ өзім қуанамын ғой, немерем болғаннан кейін. Әзірге тек енді қолымыз арт деп қуанасыз ғой енді.
Жақсы, енді оқу бітірді, мына келінім, ұлым оқып жатыр. Тағы бір кейіпкеріміз бар, ол Қазима есімді тәлімгер. Осы Алматы қаласында жоғары оқу орындарының бірінде оқиды. Қазима ерте үйленуге қарсы. Ал енді Қазиманы ортаға шақырайық. Қазима, сіз неліктен қарсысыз ерте үйленуге? Мен неліктен дегенде, мысалы, сіздер жаңа пікірлеріңізді тыңдап отырмын, иә, шынайы сүйіспеншілік болу керек дейсіздер. Иә, келісем, мен қуанамды. Қазақстанда осындай шынайы сүйіспеншілікпен үйленіп, үй болып, отбасы болып тұрып кеттіңіздер. Алайда әлеуметтік жағдай болмаса, шынайы сүйіспеншілік ол сыртта қалады. Сіздер, мысалы, өздеріңіз осы жағдайға шынайы өз күшіммен 100% жеттім деп, мысалы, айта алмайсыздар, иә? Ата-аналарыңыздың күші бар, иә? Мысалы, мен жатпай тұрмай еңбектеніп осы қайтсем оқуды оқимын деп, мына заман талабына сай білімгер маман боламын деп мен мысалы оқыдым. Ең алғашымен ата-анамның сенімінен бұрын мен өзімнің сол еңбегімді ақтауым керек та, өзіме деген менің сыйластығым болу керек. Мысалы, алып қарайтын болсақ, мысалы, қазір әлеуметтік жағдай болмаса, мен ата-анама көмектескім келеді. Тұрғаннан кейін мен осы жағдайға жеткізген ата-анамды ары қарай алып кетуім керек. Ал егер мен оқымай, осы жаста қазір 18-20 жасында үйленіп кетсем, мен қайтадан ата-анама барып, маған көмектес деп қай бетіммен барам? Мен маман болуым керек. Қазіргі статистиканың, оқысын деген сенімін ақтау үшін. Деген сенімін ақтауым керек, бір сөзбен айтқанда. Содан кейін әлеуметтік жағдай. Ал енді Нұртас аға, осы Қазиманың пікіріне қалай қарайсыз, көзқарасына? Енді бұл өте өміршең көзқарас қой. Жоқ, бұл былайша айтқанда біздің айтып отырған әңгімеміз бүгінгі заман талабына сай айтылып жатыр. Бірақ бір екінші бір мәселе бар. Бағана бір генетика деген әңгіме сөз болды шырды. Мысалы, кейде анау екі жас бір-бірін таниды генетикалық. Қан тартады ғой бір-бірін. Сондықтан ол ана туыстарда үйленіп қоюы мүмкін. Оны махаббатты түсініп қоюы мүмкін. Ол бірінші әңгіме. А бірақ сол неден өткен адамдар, мынау шынайы махаббат деген өте жақсы нәрсе. Мына ұлттың жасаруы, жап-жас болып тұруы, екі адамның бір-бірін табуы мәселе сонда болып жатыр. Біздің қазіргі уақытта адамдар бір-бірін таба алмай жатыр. Адамдар бір-бірін тани алмай жатыр. Ол жас балаға да, ол үлкенге де бәрінде қатысты әңгіме. Ал жалпы мен ол кісінің түсініп тұрмын. Ол ана борышты айтып отыр, ананы айтып отыр, мынаны айтып отыр. А бірақ ұлтты жасайтын не? Бақытты әр нәрседен іздеуге бола ма? Жаңа мына бауырым өте дұрыс айтып кетті. 40-қа келген адамда үйленсе ол жас жұбай. Сондықтан мен жалпы мынандай семьяның көбейе бергенін қалар едім. Дұрыс айтасыз. Мен сіздің ойыңызды жалғап кетейінші ары қарай. Осы мына қыздарымыз, мына бүгін келіп отырмын, негізінен филологтар болашақ. Мұғалімдер, ұстаздар. Осы біз мынау, мен осы 10 жылдың ішінде салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, көбінесе тұрмыс құрмай жүргендер именно осы саладағы қыздар. Осы салада қыздар. Себебі ол өзін басқа қыздарды, басқа саланың қыздарынан, мамандарынан, өздерін, енді бұл ұстазым, болашақ ұстазым, болашақ тілдің маманымын деп, елдің алдында дұрыс сөйлеп, дұрыс жүрім керекпін деп, өзін қарайды, өзін дұрыс сақтайды. Ол дұрыс әрине, бірақ уақыттың өткенін сезбей қалады да. Уақыттың өткенін сезбей қалады. Көп, білем, 30 жасқа келіп қалған, 30-дан асқан қыздар да бар, мысалы үшін, менің замандастарым. Бірақ әлі күнге тұрмыс құрмай жүргендер бар. Одан кейін қазір мына бір жаман ағым пайда болып жатыр. Гражданский брак дейді ғой, азаматтық неке. Соны көп қай сондай жастағы келгенде қыздар сұрасаң, айтады, неге соны сендер сондар көтерсеңдерші, соны заң жүзінде бекітсеңдерші деп шығады. Дәурен, былай, мысалы, қазір бізде елімізде сүрбойдақтар, кәрі қыздар көп те, өте көп. Жарты миллионнан асады дейді, кейде бір 3 миллионға жақындайды дейді екеуінің барлығын қосқан кезде. Ал мысалы, шетелде, батыстың елдерінде ондай бір кәрі қыз, сүрбойдақ деген мәселе жоқ дейді. Өйткені олар үйленеміз, үйленбейміз, заңды неке, заңсыз неке, жаңағы той жасау керек деп басты ауыртпайды да, көңіл қосып тұра береді екен. Сосын мен кәрі қызбын деп жылайтын да ешкім жоқ екен дейді. Жыламайды олар, олар жылама. Ал бірақ ол біздің менталитетке келмейді ол. Бұл қазақты құртуға, қазақты жоюға арналған нәрсе де бұл. Бұл мына ақпарат экспансия дейміз ғой. Келіп отқан бұқаралық ақпарат құралдарынан, Россияның болсын, шетелдің болсын ақпарат құралдарынан. Ол әрине жақсы, қазір интернет деген пайда болды. Жақсы жағы да, жаман жағы да бар. Соны бір елеп ескеретін әрбір азамат өзінің санасына байланысты ғой. Санасы қаншалықты деңгейде болады, соған сәйкес әрекет жасайды. Енді бірге бар, бірге кете бермейік. Жалпы бар ғой, мен жалпы осы жағындамын, махаббат жағындамын. Махаббат па, мынандай өлең бар қадырдың. Махаббат па, таныс ауыл біз барған
көресіні көрдік ыстық ызғардан құтылам деп сенсеңіздер әй қайдам уа жігіттер қашыңыздар қыздардан мен де қаштым қашып жүріп түңілдім бас сауғалап жүректер көңілдім жоқ болмады болмаған соң ақыры бір қыздың кеп құшағына тығылдым дейді осы жерде мен айтып кетсем сізге жаңа сіз айтып отырсыз да мысалы иә шын қызға байланысты көп нәрсе шынайы сүйіспеншілік махаббат иә мен де қолдаймын бірақ қазір статистика бойынша осы 18 жас пен 20 жас аралығында үйленген жастардың 80% соңында ажырасып тынады екен сонда жаңағы сіз айтып отқан махаббат бақыт қозы көрпеш баян сұлу жаңа қазақылық қасиет дегендер қайда қалады мысалы осыған жауап бере аласыз ба ерте үйленудің салдары міне осының барлығы жарайды үйленсін иә үйленсін қарт емесін бірақ өз жағдайын жасап алғаннан 25-26 жаста ол ештеме жоқ мысалы филолог мамандар бес саусақ бірдей емес көпке топырақ шашпаңыз менің өзімдік ұстанымым бар өмірлік ұстаным мысалы өзіндік жетілу мысалы саморазвитие дейді иә өзім жетіліп мысалы жаңа өзімнің карьерамды құрғаннан кейін карьера қуғанда да екеуін бірге алып жүруге болады бірақ студенттік өмірден кейін сәл ақыл тоқтатқаннан кейін болады әрине алла бұйыртса жоқ сіз кешіріңіз бұл жерде мынандай әңгіме болып отыр айналайын кешір сен маған қатты ұнап отырсың мынандай әңгіме себебі ерте үйленген екенсің мен сияқты мен де ерте үйлендім бірақ менің бір ақ балам бар ол өте дұрыс емес жаңа ерте үйленген ол өзі жаңа өте дұрыс айтып кеттіңіз ана 13 жаста отау иесі дейді ғой бұл жерде және бір мәселе бар біз ескермейтін 35-ке келгенде де ана европада ол әлі кішкентай болып есептелінеді бізде олай емес және бізде бір мәселе бар ол жақта ол ана мүмкін енді мен утрировать ететін шығармын қазақша ойлайтын шығармын ана күннің алыстығынан ба күннің суықтығынан ба табиғатқа байланысты ма ол жақта жаңағы жас көрінеді олар әлгі ягодки дейді ғой олар 35-ке 40-қа келгенде мысалы оларды солай тәрбиелейді сен анау мынау а бізде енді анау қалыптасқан нәрсе бар ғой бізде одан кейін бізде тұтастық деген болады ол өз қазір ғой ол бізге мысалы көптеген анау енді 1000 жыл болды біз мемлекет болған жоқпыз соның салдарынан біздің салтымыз дәстүріміз барлығы ана жаққа архаизмге кетті ол архаизм емес оны біз